да балам менің жаңағы неде ауыратын еді ғой, нервный система, ұйықтамай, сол осы әйгерім қызымнан осы нені бальзамды алып, мына бала өзіме қимай ішпей балама беріп едім ғой, балам анау психический неде жататын, содан неше жыл, 8 жыл қазір осы бальзамды 15-20 күн болып қалды бергеніме, жақсы әсері бар. Шынымды айтайын, балам қазір есінеп ұйықтайтын болып, кешке ұйықтайық мама деп айтатын болды. Шынымды айтып отырмын, мына денесінде шашы төбесінде ойылып түсіп қалған әппақ болып, сол жәйменде еді, сол шығып келе жатыр. Қазір соған қуанып жатырмыз. Оның өзіне де айтып отырмын, үстем шашым шығып келе жатыр деп. Осы бальзамды мен әкеп көрсеткенімде мен айтқанмын, үстем осы бальзамды мен алдым 18 мыңға, соны сен тіш жақсы боласың деп едім, соған құлшынып басқа дәрілерді оңайлықпен ішпейтін осы бальзамға бір аңсары ауды шын айтып отырмын. Соны үстем төрт бальзамын іш десең, дереу суға езіп берсем іше қоятын болды. Неше геморрой ше? А? Геморрой деді. Иә, содан кейін жаңағы не геморрой бар еді, тоқтамайды деп, сол геморрой кетіп, қазір геморройынан да арылып келе жатырмыз. Өзім байқаймын ғой, әжетханада анау туалетный бумагадан жоқ болып көрінбейді қазір. Содан шашу мына денесіндегі жүндер пайда болды денесіне. Қазір балам деген состояние жақсы, міне өтірік айтпаймын, шынымды айтамын, енді осы бальзамнан айырмайын деп отырмын, осы таусылса тағы алайын деп отырмын. Рахмет мария. Рахмет сіздерге, мына компанияға рахмет. Қай қаладансың мария? Мен Қызылорда қаласы Титов қыстағы. Шынымды айтайын, балам жазылып кетсе осы компаниядан айырылмай өзім де кіремін. Шынымды айтайын, өзіме де аламыз, жас марқұма деді ғой. Рахмет мария. Рахмет. Рахмет осы компания, өзіміздің Қазақстанның. Енді қазір балаңыз тышталып, лишний раз неғымайды, иә? Балам тышталып, қазір деген лишний сөйлемей, жатады, неғылады, тамақ ішеді, аппетиті ашылды. Жақсы балам, өте жақсы.